14 жасқа толған балаларға арналған. Кеш жарық эфирде Наргескен хабары. Бүгін біздің студиямызда облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті басшысының бірінші орынбасары Серік Қаныбеков. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жемқорлықпен күресуге және оның әлем бойынша деңгейін анықтауға бағытталған халықаралық ұйым жыл сайын рейтинг жариялап отырады. Сол рейтинг бойынша Қазақстан осыдан 4 жыл бұрын 131-ші орында болды. Жылма-жыл көтеріліп, қазір ТМД елдерінің бір қатарынан озып 113-ші орынға көтерілді. Бірақ дегенмен әлі де жемқорлық дендеп тұрған елдердің қатарындамыз. Неге? Нұрхан, Transparency International деген халықаралық ұйымның әлемде 11 талдау агенттігі бар әлем бойынша. Сол 11 талдау агенттігінің 9-ы Қазақстанда жұмыс жасайды. Ол талдау агенттіктерінің әрқайсысы әр түрлі сұрақтарды талдайды. Солардың жиынтығы ақпараттардың индексті шығаруға мүмкіндік береді. Индекс восприятия коррупции дейді. Мана сол талдауды, әлеуметтік анкетирование, анкета жүргізу. Ол екі топ бойынша жүргізіледі. Тұрғындар және бизнес қауымдастық. Әр топқа жеке-жеке сұрақтар қойылады. Әр өңірдің осы әлеуметтік сауалнамаға қатысатын субъектілерінің құрамы да әртүрлі, саны да әртүрлі. Сол себептен кейбір, менің жеке пікірім, кейбір тұжырымдамаларымен келісе алмаймыз ба? Келісе алмауға болады. Респонденттер, тұрғындар және бизнес қауымдастық. Бизнес қауымдастықтың бизнесті жүргізуге, инвестицияны дұрыс игеруге қандай мүмкіндік жасалған? Қолайлы ма жағдай? Қолайсыз ба деген сұрақтар бар. Ол сұрақтардың мәтінін, редакциясын біз біле бермейміз. Көрдіңіз ба? 9 түрлі 11 агенттіктің әлемдегі 9-ы бізде жұмыс жасайды, оның сұрақтарын білмейміз. Шамалап қашан өткізетінін білеміз. Ол жылдағы тәжірибе сәуір, мамыр айлары өтеді. Бірақ өкінішке орай биыл мына пандемияға байланысты өтті ме, өтпеді ме, қалай өтті ол? Біз әлі, мен жеке өзім білмедім, қалай өткізген. Өткені көшеде жүріп, респонденттеріне сауалнама жүргізу мүмкін болмады. Сол себептен, тап биылдың өзінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің сыбайлас жемқорлыққа бағытталған өте көп бастамалары жүзеге аса бастады. Оның барлығы осы Transparency International-дың индексіне кіретін балдар. Көрдіңіз ба? Ол биыл қалай болатын? Өте қызық болады. Әлем бойынша да. Бізде ғана емес қой, әлем бойынша. Transparency International-дың бал қою, индекс шығару әдістемесінде халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бағытында жұмыс жасайтын халықаралық бірнеше ұйым бар. Бірнеше ұйым. Солардың ұсынымдары, рекомендация. Солар қалай орындалып жатыр? Оған да баға беріледі. Біз Қазақстан болып өзіміздің бастамамызбен де жасалып жатқан көп мәселе бар. Және халықаралық ұйымдардың берген ұсынымдарын орындауға да міндеттелгенбіз. Халықаралық келісім шарттарға қол қойған кезде біз сол ұсынымдарды орындауға міндеттелеміз.
tap osunun şeңберінде bir yıldan bastап бірнеше қатар-қатар институттар қайта жаңғырып жатыр. Немесе жаңадан кіріп жатыр. Ақырындап, ақырындап болса да өзіміздің рейтингімізді дұрыстап келе жатқанымыз сол. Біз халықаралық ұйымдардың ұсынымдарын уақыт-уақытымен жасап келе жатырмыз. Оны ұғатын жағдай ол ұсынымдардың көбісі барлығы дерлік заңнаманы өзгерту арқылы жасалады. Бір практиканы бір мемлекеттік орган алып жасай салады деген мүмкін емес ол. Ол заңнаманы жағдайды туғызу керек. Заңнама құқықтық нормативтік актілерді халықаралық актілерге сәйкестендіріп барып жасау керек. Осы заңнамаларды өзгерту арқылы 10 жыл бойы Қазақстан сондай миссияны атқарып, Грека ұйымына да мүшелікке өтті ғой. Міне, Грека ұйымы. Осы ұйым келесі жылы Қазақстанның сыбайлас жемқорлықпен күрес барысына баға береді деп жатыр. Баға береді. Бізді Грека 50-ші мүше қылып қабылдады. Әлемде қанша мемлекет бар? Біз соның ішінде 50-ші мүшеміз қазір. Кіргізгеннің шарты бар. Міне, тағы да айтам, сол Грека ұйымының өзінің ұсынымдары бар, рекомендациялары. Біз сол ұсынымдарды қалай жасаймыз деп өзіміздің жоспарымызды қорғаймыз. Сіздердің осы бағдарламаларыңызды, ұсынымдарыңызды біз қалай жасаймыз? Қалай жүзеге асырамыз? Орындау механизмін қалай жасаймыз деп біз оларға өзіміздің тұжырымдамамызды келтіреміз, бағдарлама жасаймыз. Соның орындалу барысын жыл сайын келіп бақылап отырады. Биыл біз Грекаға мүше боп кіретін кезде Грека ұйымының басшысы өзі келіп бір қатар мемлекеттік органдардың басшыларымен кездесу өткізіп қайтты. Ключевые государственные органы дейді ғой енді бұны. Негізгі мемлекеттік органдар солардың басшыларымен кездесіп, қалай жүзеге асыратын тыңдап қайтты. Және келесі жылы соны келіп бір талдайды. Қалай жасалып жатыр жұмыс. Сол сияқты, Транспаренсидің құрамындамыз, Греканың құрамында жылдан жылға сондай халықаралық ұйымдармен өзара іс-қимыл жасау келісімшарттарына қол қойып отырмыз. Олар не үшін, Гүлнұр ханым, әлемде қанша мемлекет бар? Сол мемлекеттерде барлығы онда ұйымның құрамында емес. Бірақ әлемдегі озық мемлекеттер құрамында. Егер бір мемлекеттің қылмыскерлері сыбайлас жемқорлық немесе басқа да қылмыс жасап, басқа мемлекеттерге қашып кетіп жүретін болса, қылмыстық істер бойынша өзара іс-қимыл жасауға мүмкіндік береді. Қылмыскерімізді алуға, олардікі беруге, азаматтық істер бар, әкімшілік істер бар, солар бойынша атқару өндірістері бар. Олар бойынша өзара іс-қимыл жасауға мүмкіндік береді. Бұндай халықаралық ұйымдардағы мүшелік. Әрине, ондай құқық бере отыра көп деген міндеттер жүктейді. Транспаренсия деген ұйымның ол халықаралық ұйымдардың біреуі ғана. Иә, соның ішінде енді ең беделді ғой, танымалды. Көп жағдайда сол осы ұйымның рейтингісіне жүгінеді. Барлық елде деуге болады. Гүлнұр ханым, транспаренсия дегенде өзіңіз айтпақшы, танымал болғаннан кейін сол елдің бәрі транспаренсия дейді. А басқа да ұйымдардың өздерінің рейтингтері бар. Көрдіңіз ба? Көп енді оның бағалау критерийлері де әртүрлі. Енді біздің бір менің мысалы, өзім 29 жылдан бері құқық қорғау органдарында қызмет жасаймын. Осындай сауалнама жүргізетін кезде жарайды біз араласпаймыз ондайға. Бірақ ең болмаса сұрақтардың мәтінін білсек ол да бір қызық та бізге. Айтып отырмын ғой, біздің Қазақстанның өзінде 9 талдау агенттігі бар. Сұрақ қою өнері де бар емес пе? Сізге қандай жауап қажет, сондай сұрақ қойылуы да мүмкін ғой. Өтірді қай жерге қоясың сен? Леп белгісін қайда қоясың? Сол сияқты.
Әр сұрақта сөздің орны бар емес пе? Сол себептен мен мысалы кәсіби заңгер ретінде тергеуші болып қызмет жасадым көп жыл. Сұрақ қоя аламын. Сұрақ қоя аламын. Қажетті ақпарат шығару үшін. Вот. Сол сияқты. Қандай сұрақ қояды бізге келіп, біздің респонденттерге? Оны бізге қызықты, маған қызық. Осында соншалықты құпия жатпа? Соны өкінішке орай айтыла бермейді. Өтіп кеткеннен кейін де айтты. Өтіп кеткеннен кейін де білмей қаласыз. Көрдіңіз ба? Қандай талдау агенттігі кімге? Мына қарапайым тұрғындарға қандай сұрақтар қойылып жатыр? Бизнес қауымдастық өкілдеріне. Бизнес қауымдастық өкілдерінің қалай таңдайды? Дауласып, соттасып мемлекеттік билік және оның институттарымен келіспей дауласып жүрген бизнес қауымдастық өкілі ме ол? Ол әрине егер шаруасы бітпей жатса, бір барьермен кездесіп жатса, қандай пікір айтады? Ал шаруасын шын, рас, барлығы прозрачно, ашық түрде дөңгелетіп отырған бизнес қауымдастық не айтады? Көрдіңіз ба? Респонденттің өзі кім? Біз енді жалпы не бір дұрыс жасалмай жатса, мәселен, жол дейікші, дұрыс сапасыз салынып жатса да, ақшасын жеп қойған деп айыптай салу оңай ғой. Әрине. Бірақ көп жағдайда объективтік жағдай. Солай бола ма? Әлде мемлекеттік сол жауапты қызметкерлердің дейікші, мемлекеттік болмаса да, салғырттығы, жауапсыздығы басым болып жата ма? Әрине, ол адами фактор. Ешқашан тыс қалмайды. Жол салуда да сол. Адами фактор. Жол салу сапасында. Тап осы биылдың өзінде жол сапасына бізде агенттіктің бастамасымен құрылған жобалық кеңсе, проектный офис, сапалы жол, адалдық алаңы деген жоба бар. Ол біздің өңірде де бар. Біздің департаменттің қызметкерлері сол жобалық кеңсенің менеджері сияқты. Біз барлығын бастаманы жасап отырамыз. Теледидарда немесе газет беттерінде әлеуметтік желіде мына жерде мынандай жол сапасы салынып жатыр. Дүрбелең туғызады. Ал біз осы мәселені зерттей келе мердігер компания. Онымен кездесу жасаймыз. Тапсырушы компания. Кім жасады? Онымен кездесу жасаймыз. Ең қызығы, осы кездесулерді біз жобадан бастағанды жөн көреміз. Жоба бойынша сол жолдың қабаты, слой қалай болу керек? Айтыңыздаршы, түсіндіріңіздерші. Бұл алғаш салу жолы ма, немесе жөндеу ма? Салынып жатса, оның әрқайсының қабатының қалыңдығы бар. Ені барлығы көрсетіледі. Ал жөндеуден өтетін жоба, ол бөлік. Енді мына жерге салынып жөндеуден өтіп жатқан жол. Сол жөнделетін жол ма? Жоқ, салыну керек жол ма? Жобада. Түп төркіні. Вот, жөндеуден өтетін жол дейді. Неге жөндеуден өту керек? Бұның кезінде осы жерде шебен жатқан. Ал шебен қашан жатты? 20 жыл бұрын жатса, ол шебен жоқ боп топырағы қағын шығар тек қана. Одан қара жерден қандай айырмашылығы бар? Қазіргі жағдай оны жөндеу емес, салу қажет шығар. Немесе керісінше, біз сонда жұмыс кездесулерін жүргізген кезде осындай мәселеге көңіл аударамыз. Мердігер айтады. Аудандық әкімат мына жолды салуға немесе жөндеуге тендер жариялаған кезде
жобасы, проектный сметный документация уже дайын тұрады. Өткен проектный сметный документация жасауға, оға дейін уже, оға дейін осы қызмет сатып алу тендер өткізіледі. Жобаны дайындау, оған жеке қаражат қой. Көрдіңіз ба? Демек, бір жұмысты бастайтын кезде, о бастан жоспарлау дұрыс па? Осыған көңіл аударамыз. О бастан жоспарлауда сыбайлас жемқорлық тәуекелдері бар ма жоқ па? Соны анықтауға біз жұмыстанамыз. Ешқашан сыбайлас жемқорлық қызметі құрамында превенция деп аталатын жеке бағыт болған емес. Гүлнұр ханым, сізге түсіндіріп айтайын. Алдын алу предупреждение, алдын кесу пресечение, выявление анықтау, раскрытие ашу және расследование тергеу. Құқық қорғау органының 5 саусақ міндеті бар. Біз болайық, полиция болсын, экономикалық тергеу қызметі болсын. Бесеу. Міне. Осы да әр қашан профилактика қызметінде, сыбайлас жемқорлық қызметінде предупреждение, алдын алу. Жеке бағыт болып аталмаған ешқашан. Тап өткен жылы сыбайлас жемқорлық қызметі құрылғаннан бастап мемлекеттік қызмет көрсету агенттігінен бөлінді ғой екеуі. Содан бастап жеке департамент ашып, жергілікті бізде де сондай басқарма бар. Біз қылмысты болғанға дейін алдын алайық, тоқтатайық. Міне осындай кездесулерді бағана жол саласы бойынша айтып атқаным. Біз тоқтатайық соны. Я сыбайлас жемқорлықпен күресті едәуір деңгейге жеткізе алған елдерде солай ғой, болдырмауға. Дұрыс айтасыз, Гүлнұр ханым. Дұрыс айтасыз. Но зиялы қауымда өзін өркениетті мемлекет біз деп санайтын әлем мемлекеттерінде алдын алу жұмысына 80% уақыт пен уақыт, күш және қаражат бөлінеді екен. Және онымен нәтижесімен салдарымен күресуге 20% бөлінеді екен. Көрдіңіз ба? 80-де 20. 80%-а қылмысты болдырмауға. Бізде өкінішке орай керісінше. Салдарын. Біз қазір салдарымен 80% күресіп жатырмыз. Тап бүгіннің өзінде біз Маңғыстаудың өзінде 9 айдың қорытындысымен 89 қылмыс тіркеп отырмыз. Біздің департамент. Біз сыбайлас жемқорлықпен ғана айналысатын департамент 89. Өзіңіз айтып қараңыз Маңғыстау облысы бойынша. Оны 46 адам жұмыс жасап отыр. Әрқайсы кемі екі қылмыс жасап отыр. 2.7 миллиард мемлекет қаражатын жымқырғанын анықтап отырмыз. Соның 2.680 миллионын мемлекетке қайтарып отырмыз. 99%. Бұл Маңғыстау үшін үлкен көрсеткіш. Ол қауіпті көрсеткіш деп санаймын мен. Мына 89 қылмыс дедім, соның 64-ті сыбайлас жемқорлық. Әрине, біз бір қылмысты тергеп жатқан кезімізде басқа да қылмыстар қатар шығады ғой. Оны да анықтаймыз. Бір шенеуніктің жасаған іс-әрекетін зерттей келе, біз сыбайлас жемқорлық емес қылмысын да әшкерелейміз. Оны біздің қылмыс емес деп жаба салмаймыз ғой. Бүгінгі күннің өзінде алдын алудың қандай жолдары бар, қандай механизм, рычагтарымыз бар. Ол ең бастысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жүргізу. Антикоррупционный мониторинг. Оны біз жеке өзіміз де жасаймыз. Және қоғамдық институт өкілдерімен бірлесе де жасаймыз. Осы орайда жаңағы адалдық алаңы жобалық кеңсесі, иә. Адалдық алаңы жобалық кеңсесі арнайы мониторингтік топ
жобалык кеңсеси дейт жана акпараттык агартуу штабы. Тимдиктер каншалыкты болуп отур эми тимдиги? Вот, мына адалдык алаңы дейт. Адалдык алаңы аты жакшы айтып. Аты керемет. Аты керемет. 2018 жылгы 5 казанда ол кезде президент, казыр Елбасы Нурсултан Абишулы Назарбаевтын жолдоуунда Астана адалдык алаңы деген жобалык кеңсесинин жумусу үлгүлү деп танылып, бүкүл республикага осы жобалык кеңседей жумуш жасалсын деп тапшырма берилди. Адалдык алаңынын миссиясы үч тармактан турат. Биринчиси турмуштук сыбайлас жемкорлукту жоюу. Жай сыбайлас жемкорлук бар. Biz biletin, zanda körsetilgen. Jäne turmustuk sıbaylas jemkorluk. Ayırmaçlık kanday deydi. Turmustuk sıbaylas jemkorluk, mısalımna, çondar deyik, kızmet körsetu ortalıktar. Sol jerde, deldaldardın jumıstarı, medicina orındarında Дәргерлер мен немесе сол жерде жұмыс жасайтын басқа қызметкерлердің ол сыбайлас жемқорлық қылмысына жатпайды. Бірақ майда шүйде сыйақы алу. Вот, соның барлығын тұрмыстық жемқорлық деп атайды. Халықпен тікелей жұмыс істейтін адамдардың. Иә. Мына еліміздің президенті 1 қыркүйектегі өзінің жолдауында тұрмыстық жемқорлықпен күрес жайында айта келе Алматы облысында орнатылған блокпосттарда осы пандемия кезінде болған тұрмыстық жемқорлықтарға назар аударып кетті. Сондай жағдайда кісілерді ары-бері өткізуге ақша алып отырған сол жердегі мамандар жайында айтты. Көрдіңіз ба? Міне, адалдық алаңының сол бірінші миссиясы тұрмыстық жемқорлықты жою. Екінші миссиясы мемлекеттік билік және қоғам арасында сенімді нығайту. Сенімді нығайту. Үшінші миссиясы мемлекеттік билік органдарындағы барьерлерді жою. Міне осы орайда әкімдіктердің әр бір деңгейдегі әкімдіктердің өзіңіз білесіз облыс, қала, аудан дейік, ауылдық әкімдіктер. Сол жерде сервистік әкімдіктер ашу. Еліміздің президенті осы әкімдіктердің түбінде сервистік қызмет көрсетудің сервистік моделіне көшу туралы ол жайында да айтты. Перейти на сервисную модель обслуживания. Қазіргі таңда өкінішке орай біздің облыста облыстық акиматты есептегенде 8 акимдік бардық дейік. Облыстық акимат және 7 қала аудандар. Соның облыстық акиматта Ақтауда және Бейнеуде ғана сервистік акимдіктер бар. Қалғандары жұмыс барысында салып жатыр, біреу қайтада өзгертіп жатыр. Міне сол жерде қызмет жасайтын азаматтарға түсіндіре кететіні. Акиматтың қызметкерлерінің өздері қазір дұрыс түсіне бермейді. Біз сервистік акиматқа барып отырамыз ба? Біз өзіміздің жұмыс орнымыз бар емес па? Мен түске дейін анда отырып түстен кейін мында келуім керек па? Немесе аптасында бір рет екі сол жерге барып отыруым керек па? Түбінде сервистік модель сол жерге барып жұмыс жасау қажет. Тұрақты жұмыс жасайтын орын болу керек. Көрдіңіз ба? Қазір кісі келсе, барамын ғой деген әлі пікір бар. Түбінде ол кабинеті мына сол жаққа барып, бір орыннан ең халыққа қажетті қандай бөлімде жұмыс жасайды халықпен. Солар сол мамандар сол жерде қызметін алып шығып кету керек бір орыннан. Кабинет пен кабинет араламай, ғимарат пен ғимарат араламай. Үстіміздегі жылғы 19 тамызда
сыбайлас жемқорлық мәселесі жөнінде комиссия отырысы өтті. Сол жерде 5 тапсырма берді. Сол 5 тапсырманың барлығы біздің агенттіктің президент әкімшілігіне енгізген ұсыныстары негізінде дайындалған. Ал ол біздің ұсыныстар. Міне, бізбен жұмыс істеп жатқан қоғамдық институттарды айттым ғой. Адалдық алаңы, арнайы мониторингтік топ және ақпараттық ағарту штабы. Сол кісілер халықпен тікелей араласып жүр. Солардан жинақталған ұсыныс. 2015-2025 жылдарға арналған антикоррупциялық стратегия, сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегия, бағдарлама бар. Арнайы мониторингтік топ сол сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның орындалуына талдау жасайтын және баға беретін топ. Өзінің атауы сондай. Неге олар біздің жанымызда құрылған? Біз арнайы мониторингтік топқа әр саланың мамандарын жинаймыз. Біреу үй құрылыс саласының маманы болуы мүмкін. Біреу жол құрылысының маманы. Біреу медицина саласының маманы. Біреу ғылым, білім саласының маманы. Және мына жоспарда көрсетілген шараларды қай маман соған талдау жасап баға бере алады, соған тиісті мемлекеттік органдардан ақпарат жинап сол кісіге береміз. Әрине мемлекеттік органдар өздерін әбден бәрі мақтап жазады, мынаны былай жасадық. Ал сол ақпарат рас па? Қаншалықты? Мүмкін жасалған шығар, бірақ формалды жасалды ма екен? Оның тиімділігі қанша? Оны халық көрді ме жұмысты? Міне соған, міне көрдіңіз ба? Талдау және баға беру. Арнайы мониторинг топ деген сол. Талдау, баға беру. Ол кісілер бізге сол өзінің бағасын береді. Иә, ақпарат бойынша жасалды, бірақ нақты жағдай басқаша деп бізге. Сіздердің жұмыстарыңызды жеңілдетеді ғой былай қарағанда. Әрине. Әрине, көмектеседі, бізге көмектеседі. Өңірдегі нақты жемқорлық ахуалға дейміз ба, келекші, қай салада жемқорлық жойылды, қай салада бар, қай салада мүлдем асқынып тұр? Әрине, жойылды деп айту артық шығар, ерте шығар. Ондай жоқ. Иә, жойылды деп айту, өткен бұл мынау коронавирус сияқты бір ғасырдан ғасырға өтіп келе жатқан індет қой. Адамзат пайда болғаннан бастап пайда болған құбылыс қой бұл да. Сол себептен бірақ мына өкінішке орай әрине полиция қызметінде жемқорлық деңгейі басылмай келе жатыр. Ол барлық өңірде де сондай. Олар ол жағдайда объективті жағы да бар. Полиция қызметкерлерінің саны 100 мыңнан асады. Ішкі істер органдары деп айтайық. Ішкі істер органдары бір үлкен алақан деп айтсақ, соның саусақтары біреуі полиция, біреуі қылмыстық атқару жүйесі, уголовный система дейміз. Мына қазір МЧС-ті бөліп шығарды ғой қазір төтенше жағдайларды. Міне. Сол сияқты, көрдіңіз ба? Ол бағыттар өте көп қой. Яғни қызметкерлердің саны көп болғандықтан да фактілердің саны көп дейсіз бе? Әрине. Медицина саласында да қызметкерлер өте көп. Білім беру саласында да өте қызметкерлер көп. Әрине, олардың саны көп болады. Соның ішінде бірақ, мына қараңыз, былтыр және биыл бізде ветеринария саласының қызметкерлері арасында сыбайлас жемқорлық қылмыстары қайта-қайта, өзі саны көп емес олардың, көп емес. Соның өзінде қайта-қайта сыбайлас жемқорлық фактілері анықталып отыр. Не себепті? Міне, енді осы жерде бір сізге бір қызықты ақпарат айтайын. Бір уақытыңыз тисе бір
оқып та көріңізші. Ветеринариялық бақылау және қадағалау аумақтық инспекциясы. Және жергілікті атқару органдарына қатысты кіретін ветеринария басқармалар бөлімдері бар. Екеуінің мына міндеттері түбегейлі бірдей. Аумақтық инспекцияның үш сөзден артықшылығы бар. Импорт, экспорт, транзит деген. Бұл үш сөз жергілікті ветеринарияда жоқ. Сонда үш сөзге бола. Екі бір-біріне міндеттер мен функциялары құсас мемлекеттік мекеме қажет па? Мен ол жайында ұсынысты енгізгем агенттікке. Қажеттілігі қанша екеуінің? Мына оптимизация деп айтып жатырмыз. Оптимизация жасау үшін мемлекеттік органдардың әрқайсының паспортынан бастау қажет деп есептеймін. Задача. Міндетің сенің. Ал соның функциялары. Соған қалай қабылданды енді? Ол қарастырылып жатыр қазір. Және қазір ол бағыт оны дұрыс деп санады. Әрине енді өзіңіз түсініп отқан шығарсыз, бүкіл министрліктің менің ұсынысым бойынша министрліктің аумақтық инспекциясының бүкіл функцияларын жергілікті ветеринария атқарсын. Өткені жергілікті ветеринария қазір мына өзіңізді көріп отырсыз, солтүстік облыстарда құстымаумен қырылып жатыр. Мынау жанымызда Қызылорда облысында жылқы да қырылып қалды. Ішін арада енді толық құрылды деп айтуға болмайды ғой. Бірақ солармен жұмыс жасап жатқан территориялық инспекция емес, жергілікті атқарушы органның ветеринариясы емес па? Енді қараңыз. Жергілікті ветеринария саласы бір шаруашылық қожалықта, шаруашылықта немесе жеке азаматтардың ветеринария саласының нормаларын бұзды деп құжаттама толтырады. Оны өзі әкімшілік жауапкершілікке тарта алмайды. Жиналған құжат бойынша хаттама түзуге және әкімшілік жаза қолдануға аумақтық инспекцияға береді. Аумақтық инспекция құжат алғаннан кейін келісу-келіспеу құзыреті бар. Мынауың дұрыс, мынауың дұрыс емес. Сыбайлас жемқорлық тәуекелі бар ма? Менің пікірімше бар. Осындай тәуекелдерді анықтауымыз қажет. Ертең біз мемлекеттік аппарат қызметкерлерінің санын қысқартамыз десек, ол механикалық түрде қысқарту болмау қажет деп санаймын. Мына паспортың сол күйінше қалады, сен саның просто өзгереді. 10 адамның жұмыс жасаған объемін, көлемін 5 адам жасайды, паспортың өзгермейді. Ол жағдай неге алып келеді ертең? Қалған қызметкерлердің жүгінің екі есе ауырлауына алып келмей ма? Сонда моральдік психологиялық климат ауырламай ма ол жерде? Ол жүк өзгермесе. Сол себептен паспорттың өзіне оңтайлауды дұрыс көрдік. Президент биыл 10 келесі жылы 15 е 25% қысқартуға биылдың өзінде қызметкерлердің саны тапсырма берді. Демек осындай бас артық бізде инспекциялар, басқармалар, бөлімдер бір талай деген сөз ғой. Әрине. Тап сондай салалар. Мысалы, әрбір мемлекеттік білім саласын алайықшы. Медицина саласы. Медицина саласының қанша басқарма, қанша департаменті бар? Облыстың өзінде. Оларда да бар ма сондай? Вот көрдіңіз ба? А соны оқу керек қой енді. Зерттеу керек. Оны зерделеу керек. Оны тікелей медицина немесе білім саласының қызметкерлерімен қатар заңгерлер, кәсіби заңгерлер
баға беру керек. Өйткені заңды дұрыс түсіне алмайтын азамат қолдан искусственный дейік. Көп функция жазып алады өзіне. Әр мекеме, мемлекеттік орган өзінің негізгі өзінің салалық заңына тікелей байланыстырып жасау керек. Вот сол кезде оңтайландыру дұрыс шығады деп санаймын. Жалпы осы пандемияның кезінде мемлекеттік қызметкерлердің саны 80%-ға дейін қысқартылды ғой. Қысқартылғанда қалай? Қашықтан жұмыс істеді. Қашықтан жоқ. Сол кезде сонша аз ғана қызметкермен де жұмыстың атқарылатынына көзге түсті. Өте дұрыс айтасыз. Сондықтан да осы шешім қабылданып отыр ғой қазір. Мына пандемияның осындай жақты да ашып бергені бізге тәжірибенің өзі көрсетті ғой. Қашықтықтан жұмыс жасап жүрген жағдайдың өзінде мемлекеттік қызмет атқарылып тұрды ғой. Yeah. Қазіргі таңда республика бойынша бүгін статистика айтылды. 11% мемлекеттік қызмет өкінішке орай қағаз бетінде екен әлі. Ал 19 тамызда еліміздің президенті 5 тапсырманың 3-сі цифровизация. Цифрландыруға өту деп айтты. Цифрландыруға біз не құрылым жылдам өтсек, сол құрылым бесконтактік обслуживание. Байланс болмайды. Қағаз құжат мүлде болмайды. Сол кезде мемлекеттік қызметкердің конторда отырдыңға жеті қанша онда? Сол адам қажет бола ма? Түбінде нәтижесінде бағана сервистік акиматқа тағы да келем. Сонда сол жердегі отырған бір өкіл барлығын мәселесін сол жерде шешіп ақ отыра береді. Цифрландырудың өзі автоматтық түрде мемлекеттік қызметті оңтайландыруға алып келеді. Бір жағынан осы арқылы жемқорлықтың жолы кесілсе, екінші жағынан қызметкерлердің еңбек ақысын көтеру, қалған қызметкерлердің еңбек ақысын көтеру арқылы жалақыны көтеру арқылы олардың жаңағы жемқорлыққа жол бермеуіне әрине жағдай жасаймыз дейді. Әрине. Бұл расымен әсер етуі мүмкін бе? Әрине әсер етеді. Яғни еңбек ақының көлемі рөл ойнайды. Ойнайды. Нұрсұлтан қаласы және Маңғыстау облысы пилоттық режимде жоғары мемлекеттік әкімшілік қызметкерлер жоғары ФБШ деген бар факторына байланысты шкала. Сол бойынша айлықты жоғары алды. Әсер етті ғой. Біздің департаменттің мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департаменттің мәліметі бойынша егер бұрын кейбір мемлекеттік қызметке орналасу туралы конкурстарға мүлде кісі қатыспаса, қазір үміткерлердің саны 5-6 адамды құрайды екен. Мемлекеттік қызметке деген қызығушылық оянды деген сөз ғой. Жоқ, еңбек ақының артуы ол мемлекеттік қызметке білікті кәсіби мамандарды тартудың бірден бір жолы болатыны сөзсіз. Бірақ бұл жемқорлықты қысқартады деген сөз бе? Ол әрине қысқартады. Мен оған келісем, қысқартады. Бірақ Гүлнұр ханым, қылмыстың детерминанттары 3 сатыдан тұрады. 3 қабатты үй сияқты да. Сол бірінші қабатында қылмыстың жағдайы тұрады. Условия. Екінші қабатында себебі тұрады. Причины. Үшінші қабатында обстоятельства. Мән жай. Жағдай деп, біз мына құқықтық нормативтік және құқықтық актілерді айтамыз. Түрлі приказ, инструкция, правила көп қой. Құқықтық актілер, нормативтік құқықтық актілер, жай құқықтық актілер. Соларды қалай теріс пайдаланам деп ойлана бастайды. Өйткені сол жерде чиновник имеет право или вправе шеше алады. Вправе деген сөздің өзі өте ауыр сөз. Шешем немесе шешпеймін, өзім білем. Міне, норматив сол актілер қылмыс жасауға жағдай туғызады. Енді қараңыз. Айлығы азамат
менің қолымда, менің аяғым астында мынау алтын жатқан жоқ па? Мына правилаларды мен қалай қолданам? Көрдіңіз ба? Деп періште алтынды көргенде жолдан таяды деген осы. Ал бұл жерде чиновник періште десек, алтын ол қолының астындағы инструкциясы. Қалай қолданам осыны? Себеп дегеніміз екінші қатардағы. Ол ашкөздік. Ашкөздік. Корысть. Сол пиғыл туады. Мен мынаны қалай қолданам? Ал мәнжай деген соның қолдану жолын іздейді. Әртүрлі жолмен жасайды. Фантазиясына байланысты. Көрдіңіз ба? Үш қабатты түсіндіңіз ба? Негізі енді адамдар өзі әртүрлі болады ғой. Әртүрлі, фантазиясы әртүрлі. Түсінігі де сол жаңағы жемқорлыққа икемі бар адамдар да болады да, кейбір адамдардың ондай жаңағы пысықтыққа икемі жоқ. Гүлнұр ханым, басқа біреудің жасағанын қайталайды. Икемі барлар өзінің жолын салады. Ал көбінде сыбайлас жемқорлық қылмыстары статистика көрсеткендей қайталанып жасалады. Почерк бірдей. Көрдіңіз ба? Осы орайда менің пікірім, мен сіз журналистика саласының азаматсыз ғой, азаматшасыз. Қылмысты, менің пікірім, қылмысты бұқаралық ақпарат құралдарынан, немесе теледидардан жариялау, әсіресе оның жасау жолдарын жариялау қылмыстың пропагандасы деп санаймын. Мен кәсіби заңгермін, мен сондай фильмдерді қарамаймын даже. Көп в кавычках жазушылар соң криминалдық характері кітаптар жазып оқырман жинайды ғой. Ал ол сана сезімге қалай әсер етеді? Ол жерде кітапта тура әр қылмыстың жолын егжей-тегжейлі ашып береді. Соның өзі оқу құралы емес пе уже? Немесе фильмдерде элементарында жарылғыш заттарды жинап, қай жерде не сатып алу керек, қандай мөлшерде жасау керек, оның бәрі менің пікірім ол. Енді дегенмен бірақ сол қылмысты жасаған, мысалы жемқорлыққа барған қызметкер темір тордың арғы жағына кетті. Бұл сол жолдан тайдыру, бас тартудың жолы емес пе? Бұл да менің жеке пікірім. Жалпы кейде мынандай жағдайлар болады ғой. Қандай да бір мәселенің жедел немесе бір оң шешілуі үшін қызметкер бір батыл шешімдерге барып жатады да, бірақ осы оның шешімі де сыбайлас жемқорлық ретінде танылып жатады. Олай қатты мемлекеттік қызметкерді қысып тастау да дұрыс емес сияқты меніңше. Сіз қалай қарайсыз? Әрине, біз мына қылмысты алдын алу мақсатында жергілікті мемлекеттік қызметкерлерді апта сайын бейсенбі күні пандемияға дейін осы Ақтау қаласында орналасқан тергеу изоляторына дейін апардық. Топ-топ қып әрине. 20 адам, 30 адам қып топ-топ мемлекеттік органдарды жинап, міне. Темір тордың ар жағында отырған азаматтарды көрсін. Қажет болса сұхбаттассын, егер ар жақта отырған кісі келісім берсе. Жарайды ол сыбайлас жемқорлыққа қатысты қылмыс бойынша отырмаса да, басқа адам болсын. Темір тордың ар жағындағы жағдай қандай? Оға дейін апардық. Көрдіңіз ба? Біреуге ол өмір бойы сана сезіміне кіріп кетеді. Тап сол оқығаның өзі жеткілікті. Ал біреуге ол әсер етпейді. Иә, ол да жаңағы адамның арғы жағындағы табиғатына байланысты, түсінігіне байланысты отыр ғой, түйсігіне. Мемлекеттік қызметкерлер мен олардың отбасы мүшелеріне де мүлдем сыйлық алуға болмайды деп тыйым салынып жатыр, иә. Бірақ осы сыйлық пен параның арасында бір қисынға келетін шек болу керек сияқты енді меніңше. Себебі қалай ойлайсыз соны? Иә, мысалы әлдекімге бір қызметкерге берілген сыйлық Ол қызметкердің қандай да бір шешім қабылдауына мүлдем әсер етпейді. Немесе керісінше әсер етеді. Егер әсер етсе, ол сол шектен шығып кетті деген сөз.
Осылай неге қарастырмасқа? Енді кеше ғана осы заң қабылданды. Соңғы редакциясын енді қазір оқып қарауымыз қажет. Талдаймыз оны полностью. Сыйлық тартушының пайдасында сыйлық алушы іс-әрекет жасай ала ма? Жасау мүмкіндігі бар ма? Осы ескеріледі. Сол менің айтып отқаным. Иә, көрдіңіз ба? Сыйлық алушы сыйлық берушінің пайдасында қандай болмасын бір шешім немесе іс-әрекет жасай ала ма? Ол ескеріледі. Мысалы, жаңа өзіңіз айтып отқан дәрігерлер, халықпен тікелей жұмыс істейтін бөлімдер, алдына келген азамат өзіне көрсетілген қызметке көңілі қатты толды, ол соны бір сыйлықпен білдіргісі келді, берді сыйлықты. Бұл да сонда пара болып санала ма? Вот, енді қараңыз. Медицина саласының барлық қызметкері, немесе білім саласының барлық қызметкері сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекет субъектісі болмайды ғой. Оған субъект болу керек. Мына бүгінгі заңның өзінде жаңағы субъектілер қатарын көбейтті ғой. Қатарын кеңейтті. Көбейтті деп отқан жоқ, расширен перечень. Осы жерде квазимемлекеттік секторға қатысты болды бұл. Мынау кеңейту квазимемлекеттік секторға. Келешекте медицина және білім саласының қызметкерлері де, қызметкерлерінің ішінде де субъектілерге кіретін азаматтар кеңейетін сияқты. Менің ойым енді көрдіңіз ба? Бүгінгі мына заңда жарияланған. Ол квазимемлекеттік саладағы қызметкерлер бұрын топ менеджерлер дейік. Солар кіретін. Ал енді дербес құрылымдық бөлімшелер басшылары мемлекеттік бюджеттен және ұлттық фондтан алынған ақшаға сатып алу және сол жобаны жүзеге асыратын болса, онда сыбайлас жемқорлық субъектісі болып тұр. Осында ерекшелігін атап кету керек. Қазір ойлайды, қазір квазигоссектор, квазимемлекеттік сектордың қызметкерлері түгелімен қазір сыбайлас жемқорлық субъектілер болып шыға келді деп. Жоқ, олай емес. Жіктеліп қаралады. Жіктеліп қаралады. Енді қылмыс бар жерде жаза да бар. Әрине. Мысалы, жаңағы айтып отырғандай, кейбір адамдар қызметкерді заңды бұзуға өздері итермелейді. Өздері жаңа мемлекетке тиесілі қаражаттың жартысын беріп құтылып кетуі деген сияқты. Ал кейбір қызметкерлер мәселеңді шешу үшін пәлен соманы әкелесің деп өздері бопсалайды. Бірақ екеуі де тұтылған кезде олардың жаңағы жазалау өлшемі жобалас. Бұл қалай ал? Вот. Бұл жерде қылмысқа қатысушылардың төртеуі бар да. Ұйымдастырушы, орындаушы, итермелеуші, көмектесуші. Көрдіңіз ба? Бұл енді ұйымдасқан қылмыс болды. Вот, мына. Олардың қылмысқа қатысу деңгейі анықталады. Рөлі қандай осы жерде? Соған сәйкес жаза да тағайындалады. Тәжірибе көрсеткендей. Көрдіңіз ба? Ал кейбір қылмыстар болады. Ол пара алушы да, пара беруші де бізге арызданбай ұсталып қалады. Ондай жағдайлар болады. Ол біздің жедел іс-әрекеттердің нәтижесімен. Қылмысты болдырмауға екеуі де әрекеттенген жоқ қой. Екеуі де болсын деп тұр. Ал егер екеуінің біреуі, екі жақтың біреуі соңғы мезетте қылмыс жасаудан өз еркімен бас тартса, жоқ, маған мынау ұсынып жатыр, немесе жоқ, мынау мені бопсалап жатыр деп хабарлама берсе, онда қылмыстық жауапкершілікпен жазадан босатылады. Өткен 9 айда 9 әкім аудандық облыстық деңгейлердегі отставкаға кету жөнінде сұраныс білдіріпті. Себебі қарамағындағы қызметкердің жемқор болып шығуына байланысты. Осының принципін түсіндіріп беріңізші. Бұл деген сыбайлас жемқорлық
жүйелі сипат алған дегенді айрықтаймын. Енді көрдіңіз ба, тәжірибе осы институттың өзі өткен жылы 29 қарашада заң қабылданып, 13 желтоқсанда күшіне енген болады. 9 айдың өзінде қандай статистика көрсетіп тұр? Алматы облысының Текелінің қаласының әкімі аппарат басшысы біздің қызметкерлерге ұсталып еді. Өзіңіз білесіз, көпірден суға секіріп оны әрең құтқарып алды. Аппарат басшысы. Одан кейін ол кетіп отыр. Сол сияқты қазір көріп отырсыз. Бірінен кейін бірі. Облыс әкімінің орынбасарлары да кетіп жатыр. Міне, ол институт, бірақ қазіргі таңда саяси мемлекет қызметкерлерге ғана күші бар. Саяси мемлекет қызметкер өзінің қол астында тікелей бағынышты қызметкер үшін отставкаға беру міндетті. Ал егер ол саяси қызметкер болмаса, әкімшілік мемлекет қызметкер дейік. Басқарма басшысының қызметкері бөлім басшысы ұстап қалды дейік, мысалы. Басқарма басшысын. Сол бөлім басшысын ол тәртіптік жауапкершілікте. Тәртіптік жауапкершілікте өзіңіз білесіз, бірнеше түрі бар. Соның бірі ғана жұмыстан босату. Бірақ әрбір сондай қабылданған шешіміміз жайында біз өкілетті органға хабарлап отырамыз. Олар үйлестіруші ретінде қызметтік этиканы бақылау комиссиясының отырысына шығарып, әрбір сондай фактіні қарап отырады. Тәртіптік кеңестерде. Әрине. Жыл сайын елімізде 2 миллионнан астам сыбайлас жемқорлыққа қатысты іс тіркеліп, жүздеген адамдар жауапқа тартылып жатады. Бұл жерде енді көбіне итермелеуші күш, жаңағы өзіңіз айтқандай, қосымша бір пайда таба қою, ақша табу ғой. Ал бас тартқызатын күш қандай? Мүмкін жазаны қатайту керек шығар. Жаза онсыз да жылдан жылға күшейіп келе жатыр. Мына алдын алу жұмыстарының күшейтілгенінен қылмыс саны биыл азайды. Сыбайлас жемқорлық қылмыс саны азайды. И бұны біз дұрыс құбылыс деп санаймыз. Біз осынша қоғаммен жұмыс жасап жүріп, осынша әңгіме айтып, елдің барлығына сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыру бағытында қанша кездесу жасап жүріп, қылмыс өсе беретін болса, онда біздің жұмысымыздың тиімділігі неде онда? Демек, сіздердің қызметтеріңізді күшейту керек. Мен бағана айтқаным 80-20 әлемнің тәжірибесі. Соған жетуіміз қажет. Мен сізге мына бір статистиканы айтып кетейін мына. Мен бағана айттым сізге, 9 айда 89 қылмыс дедім. Тап осы уақыт аралығында былтыр 9 айда 148 қылмыс болды. Маңғыстауда. Былтыр сыбайлас жемқорлық 148-дің 128-і сыбайлас жемқорлық қылмыс болды. Биыл бізде 64. Көрдіңіз ба? Бұл күтілген құбылыс. Ожидаемый результат. Жалпы енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, бұл жемқорлық адамзат жаратылғаннан бастап келе жатқан құбылыс деп. Оны біз түпкілікті жоя аламыз ба? Жалпы жемқорлыққа мүлдем төзбейтін қоғам орната аламыз ба? Әлі бірде бір мемлекеттің оған күші жеткен жоқ әрине. Озық мемлекеттің деңіз даже. Даже озық. Даже озық. Көрдіңіз ба? Менің жеке пікірім. Мен бағана жағдай жайында бекер айтқан жоқпын да. Ол жайында біз әрдайым айтып та келеміз, жазып та келеміз. Жағдайды, құқықтық нормативтік және жай құқықтық актілерді. Менің жеке пікірім, мейлінше азайтсақ, менің пікірімше, вот мына минное поле сияқты да, жарылатын құралдарда жайып тастаған полидің үсті сияқты. Соны дұрыс қолданбаймын деп жүріп жарылады да. Ал егер сол құқықтық актілер, регламенттер, біздің жұмыстың шектен тыс регламентін азайтсақ, сонда сыбайлас жемқорлық болмайды. Неғұрлым норма көп болған сайын, неғұрлым талап көп болған сайын, соғұрлым
жемқорлықта көп болады деп санаймын. Ал қазіргі қоғамда тағы нені өзгерту керек деп ойлайсыз? Әттеген ай деген тұстар. Әсіресе мен жастарға көбірек айтам. Досыңнан қорқпа дейді. Ең ары кеткенде сатады дейді. Не бойся друга, в худшем случае он продаст тебя. Жауыңнан қорқпа дейді. Ең ары кеткенде сені өлтіреді. Не бойся врага, в худшем случае он убьет тебя. Бойся равнодушного. Именно с его молчаливого согласия совершаются и убийства, и предательства. Немқұрайлы адамнан қорықты. Тап соның келісімімен өлім де сатқындықта болады. Біздің қоғамда өкінішке орай немқұрайлылар әлі көп. Қоғамда немқұрайлық жойылса әрине керемет. Ал азайса сонда соның ішінде сыбайлас жемқорлыққа да төзбеушілік барлығында болар еді. Рахмет, сұхбатыңызға да рахмет. Рахмет. Осы күні кассаға барып кезекке тұрудың дәурені өтіп барады. Байқайсыз ба? Көбіміз терминалдың көмегіне жүгінетін болдық. Бірде сондай терминал менің жап жаңа шытырлап тұрған теңгемді алмай әлек қылғаны бар. Сізде де ондай жағдай болған шығар. Сол кезде ойыма не келгенін білесіз бе? Жансыз темір мен тірі пенденің арасындағы айырмашылықты түсіндім. Амандықта жүздесейік.